Жанармай бекетінде кассирге пышақ тақап операторды балғамен ұрған. Ақтөбеде болған осы оқиғаға қатысты тергеу басталды. Осы және өзге жайттарды оқыс оқиға айдарынан көріңіздер. Ақтөбеде жанармай құю бекетін тонап кетті. Саңғыбай Батыр даңғылындағы бекетке баса бүктеп кірген екі адам операторды балғамен ұрып кассирді пышақпен қорқытқан. Қарақшылар кассадан 100 мың теңгеден астам ақша мен телефон және бірнеше қорап темекін ұрлаған. Криминалдық полиция басқармасы жедел іздестіру шаралары барысында екі күдіктіні ұстап тергеу изоляторына қамауға алды. Қазір сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Семейде көп қабатты үйден өрт шықты. Өрт сөндірушілер оқиға орнына 4 минутта жеткен. Үйдің 4-ші қабатынан 9-ші қабатына дейін электр қалқанның шоғыр сымдары жаныпты. Кіреберісті қою түтін басқан құтқарушылар пәтерлерді аралап жүріп, ұйқыға кеткен тұрғындарды оятқан. Жоғары қабаттан 17, төменгі қабаттан 40 адам эвакуацияланды. Олардың 10-ы бала. Өрт сөндіруге 25 адам, 6 техника бірлігі жұмылдырылған. Ақмола облысы Сандықтау ауданының Балқашын ауылында жекеменшік үй от қоранды. Қызыл жалын жалпы аумағы 80 шаршы метрді қамтыған. Өрттен зардап шеккендер жоқ. Құтқарушылар үйдің иесін, яғни 1940 жылы туған зейнеткердің өмірін аман алып қалды. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Павлодар облысында 38 жастағы азамат суға кетіп қайтыс болды. Қайғылы жағдай Шідертіген тарқылы өтетін Қаныш Сәтбаев каналында болды. Куәгердің айтуынша, ер адам мұз үстімен каналдың ортасына қарай бара жатқан, алайда қармағын алуға бұрылып, қайта қараған сәтте ер адам көзден ғайып болған. Оқиға орнына барған құтқарушыларының денесін алып шықты. Биыл қыс жылы болғандықтан мұз жұқа. Төтенше жағдайлар қызметі мұз үстімен жүру қауіпті екенін ескертеді.